26 қыркүйек жұмаға арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Ертең Петропавлда жаңбыр жауы мүмкін, күндіз 14, түнде 11 градус жылы. Көкшетауда да жаңбыр жауы ықтимал, термометр бағаны күндіз 17, түнде 11 градус жылыны көрсетеді. Қостанайда ауа температурасы күндіз 15, түнде 8 градус нөлден жоғары. Павлодарда күн ашық, күндіз 23, түнде 14 градус жылы. Қарағандыда да күн ашық, сынап бағанасы күндіз 23, түнде 13 градус нөлден жоғары. Жезқазғанда күндіз 27, түнде 17 градус жылы. Бермуд аралдарында Умберто даулы қайықтармен арнайы контейнерлерді аударып тастады. Жылдамдығы сағатына 200 шақырымнан асатын жел құрылыс нысандарын зақымдап, құлаған ағаштар электр сымдарын үзіп кеткен. 27 мыңнан астам үйде жарық жоқ. Төтенше жағдайға байланысты әуе, темір және тас жолдары жабылып, мектептерде сабақ тоқтатылған. Жергілікті билік желдің екпіні күшейіп, дауыл соңы торнадоға ұласуы мүмкін деп дабыл қағуда. Өз елімізге оралайық, Өскеменде күн ашық, термометр бағаны күндіз плюс 29, түнде плюс 15 градусты көрсетеді. Семейде күндіз 29, түнде 16 градус жылы. Орал күн жауын шашынды, ауа температурасы күндіз 16, түнде 8 градус нөлден жоғары. Атырауда да жауын жаумақ, күндіз 21, түнде 11 градус жылы. Ақтөбеде жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, термометр бағаны күндіз 17, түнде 8 градус нөлден жоғары. Ақтауда күн ашық, күндіз 29, түнде 18 градус жылы. Таразда да күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 30, түнде плюс 16 градусты көрсетеді. Түркістанда күндіз 33 градус ыстық, түнде 17 градус жылы. Қызылордада ауа температурасы күндіз 30, түнде 16 градус нөлден жоғары. Талдықорғанда күндіз 31 градус ыстық, түнде 15 градус жылы. Шымкент күн ашық, күндіз плюс 33, түнде плюс 17. Алматыда күндіз 30 градус ыстық, түнде 18 градус жылы. Нұр-Сұлтанда термометр бағаны күндіз 18, түнде 12 градус нөлден жоғары. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.